таныстырамыз. Баянға үміткер келді. Есімі Раваш. Қарақалпақстаннан келді. Қарақалпақстаннан және Азиздің сұрағы бар. Ассалаймын. Да, түсінбедім. Ру жүзге бөлінбейді. Жүзге бөлмейді, ру-руға бөлінеді деген түсіндіруге тиім. А, ру, кіші жүз, ұлы жүз дегенге бөлінбейді деген ба? Қалай, қалай сөйлейді? А, мысалы бізде ру болғанда, мен өзім шеруші, руым. Шеруші болғанда, айтеке шеруші, кепе шеруші, шеруші. Үш ақ ру болатын. Ондай, кіші, ұлы жүз деген бізде болмайтын. Жеті ата деген бар ма? Е, бізде ата аталар бар. Е, тағы кімде сұрақ бар? Сұрақ кімде жоқ, баянда бар шығар, е? Қарақалпақстан деген Нүкіс жақ емес па, е, сондай ма? Нүкіс жақ қой, е? Е, е, Нүкіс. Нүкіс, Нүкіс. Нүкіс. Сіз қазіргі таңда үйленуге дайынсыз ба, толықтай? Жасыңыз, мен жасымды білесіз қой, е, қаншада екен? А, сіздің жасыңыз 25-те деген? 26-да, асып кеттім. 26. 26-та, сіздің жасыңыз 22-де. Иә, өткенде менің жерлесім келген болатын, жас мәселесі мен үшін өте кедергі. Ол жағдай басымнан өткен кезінде басыма таяқ болып тиді. Сондықтан сізді білейін дегенмін ғой, сізге жас аралығы маңызды ма, маңызды емес па? Жоқ, маған жасы несі маңызды емес. Маңызды емес? Негізі баяш, саған бір сыр айтайын ба? 22-дегі жігітке ұқсамайды бұлай бір көзқараспен қарасақ. Мен қатарлас көрдім. Сенің үлкен сияқты. Үлкен көрінеді ме? Иә. Онда ашқым келіп тұр деген ба? Ашқым келіп тұр ма? Шымылдықта ашамыз ба? Иә. Ашамыз ба? Ашайық. Сізді көрген өте қуаныштымын. Дұрыс айттым ба, баян үлкен көрінеді екен? Мен де қуаныштымын көргенде. Иә, әрине. Мен қатарлас көрінеді ғой. Жоқ, сенен үлкен көрінеді. Жарайды, жарайды. Бір жігіт жаста. Бір жас үлкен болып көрінсінші. Жарайды, жарайды. Өте қуаныштымын, келгеніңізге үлкен рахмет. Динаға сұрақ пайда болды. Сұрақ қойыңыздар, қойып отыр. Баян, Динаға сұрақ кезегін береміз бе? Берейік, одан кейін өзім сырласып сұрақ қоя беремін. Саламатсыз ба, қош келдіңіз. Негізі баян нағыз жігіт келіп тұр, саған сай өзіңе. Өзің айттың ғой, енді ауылға барам, ауылда тұрам, ал жаңағы орамал тағам деп, иә. Енді бұл жігітті жібермейді деп ойлаймын сенен енді. Сұрағым баянға, жаңағы енді сөзге келіп қалдық қой кішкене. Енді медицина ретінде сұрайын дегенімді кішкене бір ақау емес енді. Былай айтқанда бір ренжісің бар ма өмірге, біреуге, да? Неге сен біреу бірдеңке десе ашуланып шығасың? Және де сол мінезіңді қалай өзгертесің? Жақсы келін болам деп отырсың ғой енді, орамал киім. Әрине жақсы келін болуға тырысамын. Менің мінезімді басатын жігітті өмірден таппағаннан кейін осы жерге іздеп келуге мәжбүр болып отырмын. Біріншіден, ондай жігіт келсе, мен 180 градусқа өзгеремін. Ол сол қалыпта қалады. Өміріңде белгілі бір психологиялық соққы алған күндерің болды ма? Біреу ренжіткен күндер болды ма? Неге агрессияға? Жоқ, мүлдем болмады. Тез берілесің дейді. Болған жоқ. Жоқ, мен тік сөйлеймін да, осылай ұрысып атқанда елестетеді негізі жұрттар адамдар. Сөйтіп көрінеді деп. Сөйтіп көрінеді. Негізі ұрыспайсың? Жоқ. Түсінікті. Ал, Ильяс, сен не дейсің? Ассалаумағалейкум. Жалпы сұрайын деп едім, болашақта отбасы құрғаннан кейін жалпы Алматыда қалу ойда бар ма, немесе Қарақалпақстанға қайта көшіп сол жақта бірге тұрасыздар ма? Жоқ, мен Алматыда көшіп келгем, Шапайға. Иә. Отбасын құрғаннан кейін Қарақалпақстанда емес, Алматыда тұрасыздар. Дұрыс қой, иә? Жұмысымыз Алматыда. Гүлшат. Менде сұрақ емес, негізі пікір бар еді Динаға. Жаңадан бері баянға тиісіп жатыр да, шашын айтты, зеленка бас деп, енді келіп дауысын айтып жатыр. Ол, мен ойлаймын, әр адамның табиғатына байланысты болады дауыс. Ал дауысының өзгері ол эмоцияға байланысты ғой. Кез келген адам ашуланған кезде дауысы ерекшеленіп, қатты шығып кетіп жатады. Және өйтіп баянды жаңағыдай өзінің жеке тұлғасына олай бір нұқсан келетіндей, елдің алдында кішкене бір масқарасын шығаратындай сөздер айтудың қажет жоқ деп ойлаймын. Себебі Динаның өзі осы жерде ақтотымен ұрысып қалған кезде сөзге келіп, өзінің жеке тұлғасына бір
сөз келген кезде қатты ашуланып ана YouTube-қа кірген кезде де мен ол сөзді айтпай қойын бір енді сондай мен сондаймын деген сияқты эмоцияға берілді да Динаның өзі. Сол үшін енді Динаға Гүлшат, мен сөйлесем, сен кішкене бірінші ойланып ал да, өзіңнің басынан ол жағдай өткеннен кейін басқаға сөйлеген кезде кішкене ойланып сөйлеу керек сияқтысың. Менің де сол кезде эмоциям шықты ғой деген сияқты. Жоқ, Гүлшат, мен айтсам, негізінде арына намысына тигізіп айтпаймын. Мен айтсам, сөзіңе енді зеленка бас деген не ол енді? Мен ойлап айтқан шығар, мен де мінезім сондай шығар, Гүлшат. Мен де мінезім сондай, мен де солай ойлап, ойнап сөйлемесем. Менің де кейде сөйлеген кезде эмоциям сондай болып кетеді да, баянды кіне ұқсап кетеді. Енді отырайық, сен мінезің мынандай, сен мінезің мынандай деп қызықсың сен. Сенің мінезің болып, оның да мінезі сондай, оның даусы сондай саған. Менің де сұрағым сондай болып көрінді өйткені. Менің де мінезім бар, отырайық онда. Сенің де мінезің бар ғой, сенің де жеке тұлғаңа ар намысыңа таптап жатса, сен де эмоцияға ұшасың ғой. Мен не үшін оған тиісіп отырсың түсінбеймін да, бір тиіссің, екі тиіссің, қайта-қайта. Гүлшат, Дина, өтініш, иә, мысалы сіздер бізге үлгі көрсетеміз дейсіздер, иногда өздеріңіз бізден алдын шығып кетесіздер. Негізі дұрыс, әрқайсыңыздың шындығыңыз бар, бірақ Динаның айтқысы келгені, ол негізі бір ұрсайын деп ұрыспайды негізі. Бағана да ол қалжыңдап болсын, өмірде де айтып жүрді ғой, немене зеленка жағып алғансың ба деген сияқты, оны қазір эфирде естігендей болып ренжудің қажеті жоқ негізі. Просто Динаның айтқысы келгені, бір ашушаңдық, бір негатив байқалады. Сен де бағана орамал тағуым керек, мен атанам тақ деді деген бір ашушаңдық байқалады. Ол бір негативті бір. Альмира, ешкім бұл жерде ұрсу үшін отырмайды. Ол пікір таласқа байланысты адамның эмоциясы шығады. Эмоцияң шығады. Сен де мысалы ана жерде күліп отырасың да, эмоцияң шыққан кезде тұрып өзгертпейсің. Деген оны кім кіммен жақсы түсінемін. Сенің сөйлегенің ғана дұрыс болу керек деген сөз емес бұл жерде. Жаңағы айтып жатыр ғой, негізі Тоты да менің подружкам, Баян да қазір менің құрбым ғой. Сол себепті алдында Дина да айтқан болатын, сенімен құрбы болып жүрген қыздардың бәрі біртүрлі уақыт өте келе шаштарын біреу қызылға бояп алады, біреу жасылға бояп алады. Кемпір болсақ бүкіл тістерін жинап алатын болды ғой енді. Сол себепті айтқан болады, ай либо сен біртүрлісің, либо сен құрбыларың біртүрлі деген сияқты. Негізінде бұл жерде пікірталас. Пікірталас кезінде біреудің сырт келбетіне, даусына сөз келтіру дұрыс емес сияқты. Личная неприкасаемость деген болады. Сол себепті мен де айта аламын, Дина, шашқың немес сия құйып алғансың ба қап-қара қып деп. Мен де айта аламын олай. Сол себепті сенде даусың онша емес, шәкілдеп қалған деген сияқты. Қыздар бір-біріне. Сол себепті жоқ, мен айтайын дегенім, бұл жерде әрбір қыз жеке өзі әдемі, бәрі әдемі. Өзіне тән сұлулығы бар, шаш жарасып тұр, оның несі жаман. Сол себепті мен ойлаймын, біреудің сырт келбетіне сөз тигізудің қажеті жоқ. Деп айтты Айя, және де бұл жұптың, иә, сұрақ қоюға болатын еді, егер ұрыспасаңдар. Ұрысқаннан кейін өздеріңнен көріңдер. Бұл жұптың арақатынасы қалай жалғасады? Шешім қандай болады, оны құрметті көрермен дүйсенбі күні ғана білуге. Және сырласу бөлмесінде қалған Даниярмен үміткері Гүлнұрдың да шешімін дүйсенбі күнгі бағдарламада білеміз.